А, міне, ағай, мына «Қазақ Гриль» компаниясынан мына шарды жарып, ішінен сыйлық ұтып алуыңыз мүмкін. Бісміллә. «Қазақ Грильден» қуырдақ тағамы дейді. Так, ал, мінекей, аға. Аха, мынандай қуырдағы бар. Тиктоктан, иә, проклятый популярность. Бәрі таниды екен ғой. Жақсы, аға, асыңыз дәмді болсын. Аха. Здравствуйте. Хотите қуырдақ? Что для этого нужно сделать? Это компания «Қазақ Гриль». Знаете компанию «Қазақ Гриль»? Вот оттуда вот. Это волшебная зубочистка. Давай. Опа! Давайте здесь, в следующий раз повезет, но в следующий раз это моментально. Опа, 20% скидка на следующий заказ. «Қазақ Гриль». Сәлем, қыздар, қалайсыңдар? Мынау «Қазақ Гриль» компаниясынан сыйлық ұтып алсаңдар болады. Шарик жарасыңдар, ішінен сыйлық шығады, соны аласыңдар. Давай. Опа! «Қазақ Грильден» қуырдақ тағамы дейді. Бір қазан қуырдақ, мінекей, ішін ашып көрсетейін ба? Ішінде мынандай бір қазан қуырдақ, құрмасымен, суымен. Последний шарик осталось у нас, компания «Қазақ». Взрываешь, и внутри подарок, короче. Опа, 20% скидка. «Қазақ Гриль» знаете? С Чимкента, у нас в Чимкенте тоже есть. Закажете, 20% скидка. Шымкенттен берсеңіздер де болады там. Жақсы, аха. Мен подарок алдым, мен саған подарок берейін деп тұрмын. Ой, рахмет, аға. Рахмет, аға. Мен өзім негізі осындай ауылда өскем, осындай қазақ үйде тұрғанмын, осындай жайлауда. Жақсы, рахмет, аға. Алла разы болсын. Жақсы, сау болыңыз. Жайлау, қазақ үйімен.